Elimiz boyunca bugünde egistikpen aynalısatın şarvalarda ağın sumen kamtamasız etu en özekti meselelerden birine aynaldı. Kazakstan Respublikası'nın prezidenti öz jolda bu tığırıqtan şuğudun töte jolı su önemdeytin zamanavi ülgüdegi teknologiyalarda batıl engizip, ökmetke transşekaralıq sularda paydalanu meselelerin şeşirde tapsırdı. Bunun özü jaña teknologiyalardı öndiriske engizuge özündük ülüs kosup kele jatkan Kazak su şarvaşlığı ğılımı zerttew institutunun kizmetkerlerine kosumşa jawapkerşilik jüktüyt. Jaña teknologiyalardı jüzege asırıp jatkan atalmış ğılımı ortalıktıñ tıñ jobalary jaylı tilşimiz Bakçan Sovetli aytıp beredi. 1950 yılı aşılgan Kazak Ğılımı Zerttew İnstitutu memleketlik tarpırs şeñberinde su şarvaşlığı melioratsiya salasında koldanbalı zerttewler jürgizedi. Ğılımdı kajet ететін және импортты алмастыратын өндірістерді құрады. Ауыл шаруашылық жабдықтарын іс жүзіне асырып, тәжірибе жүзінде егізеді. Бұл тұрғыдан алғанда олардың жетістіктері аз емес, әйтсе де әлі де оны жетілдіре түсу қажет дейді мұндағылар. Жолдаудағы айтылған мәселенің бірі осы бар суды ұтымды пайдалану, тиімді пайдалану. Мысалға біз шынын айтуымыз керек, көктемде кейбір өңірлер судың астында қалады да, жазда су таппай қаламыз. Бұл нені білдіреді? Бұл судың бір өңірден екінші өңірге ауыстыру мәселесі, тасымалдау мәселесі әлде де іске аспай жатыр. Мысалға сол жаңа тасқын суды кезінде жинап алып, үнемді жаз уақытында, вегетация уақытында, экономиканың басқа да салаларына тиімді пайдалануға болады ғой. Бұл тетігі бар. Еліміздегі тағы бір өзекті мәселенің бірі ол жайылымдық жерлерге су жеткізіп, фермерлер мен шаруа қожалықтарын ауыз сумен қамтамасыз ету болып тұр. Оны жүзеге асыруда да айтарлықтай нәтижелер бар. Мәселен, мелиорация, экология және сумен қамтамасыз ету бөлімі жер асты суларын тиімді пайдалану қондырғыларын қолданысқа шығарған. Оның бір ерекшелігі тіпті жер астындағы пайдалануға жарамсыз ащы суды тұщы суға айналдыруға мүмкіндік береді. Біз тек қана жер беті су көздері емес, жер асты суларын пайдаланудың да тиімді екендігін ескере отырып, минералданған жер асты суларын халықтың пайдасы үшін, халықтың әл-ауқатын арттыру үшін пайдалануды көздеп, осындай жаңа біздің бөлімнің қызметкерлерінің арқасында, зерттеу жұмыстарының арқасында жаңа қондырғы ойлап табылды. Ол қондырғының аты мобильді тұщыландыру қондырғысы. Ол жер астынан алынып жатқан шахталы немесе тұтату құдықтардан алынған минералдылығы 3-10 грамм литрге дейін баратын тұзды суларды тұщыландыруға арналған. Судың да сұрауы бар мына заманда, оны үнемді пайдалану аса маңызды. Сондықтан да біз осы бағыттағы жұмысымызды жалғастыра түсеміз. Өкіметтен қолдау болса, жүзеге асыратын тың идеялар жетерлік дейді институт директоры. Су үнемдеу технологиялары дамып жатыр. Яғни жабылап суару, тамшылап суару, дискрет суару, топырақ астынан суару. Сол технологиялардың байланысты дақылдардың суару тәртібін зерттейді. Суару технологиясына жаңағы жобалық сметалық құжаттар дайындайды. Бүгінгі таңда біз Қазақстан бойынша көптеген шаруашылықтардан тапсырма алып, сол үлкен аймақтарда үлкен көлемде жамбылат суару және тамшылат суаруға үлкен жобалар жасап беріп жатырмыз. Қазіргіде егін шаруашылығында қалыптасқан су тапшылығының құтқаратын ол әрине озық технологиялар. Оның қолдану аясын еліміз бойынша 150 мың гектарға дейін кеңейту керектігін президент атап айтты. Олай болса, Тараз қаласында орналасқан су шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының қызметкерлері бұл жауапкершілік жете сезініп, өз жұмыстарын одан әрі жетілдіре түспекші. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.